Hey, сәлем достар. Бүгін біз тағы да Free Fire ойнайтын боламыз, достар. Мен бүгін өзімнің негізі алдында түсірдім ғой Free Fire. Сода басқа аккаунттар, мында бір братан беріп еді ғой бір аккаунтын. Сонымен сол аккаунтты көрсетемін. Сосын рентик па сондай ойнаймыз, достар. Қазір FF-ға кірем. Достар, мен аккаунтым осындай. Менімен ойнағыларыңыз келсе, міне атым тұр. Осындай рекламаларға жын келеді ше. Болмайтын кезде болып ше. Достар, аккаунтымды көрсетемін складтан. Киімдерімді. Достар, арнаға жазылып кетіңіздер. Біреу шақырып жатыр, достар, мен. Кім бұл? Осындай ше, кіріп адам мазақ қылып, именно осы видео түсіріп жатқанда ше. Достар, мен аккаунтым осындай. Не? Көп киім жоқ. Осындай. Ондай үстіге кетім. Футболканың сурет тұр ғой. Именно сол көпті неге екенін. Достар, менімен ойнағыларыңыз келсе, атым тұр, маяқта. Достар, арнаға лайк басып, подписаться деген кнопканы басып кетіңіздер, обязательно. Комментарий жазыңыздар. 5 секунд Free Fire'ға кір, сені шақырамын деп жазып кетіңіздер, ойнағыларыңыз кетіп бара жатса. Достар, мен қабылдап алам. Енді не ойнайық? Рейтинг ойнайық па? Қандай ойнаймыз? Давай, рейтинг ойнайық. Достар, мен рейтинг ойнағым кетті. Кім ойнайық? Достар, бізді сәмәліктеміз, несейм. Достар, мен тағы да Free Fire түсіремін, незетші. Айтып кетіңіздер. Мен жаңа осы аккаунтты берген адам ше. Достар, сонымен ойнайым келесі видеоларда. Достар, маған тіркеліп десеп кетіңіздер. Түсеміз. Тағы да сол бала, братам ше, жаңа аккаунт түтпеген. Сосын, достар, тағы да бір Әлшер деген бір туысқандарым ол. Жаңа аккаунт берген братарымда туысқаным. Сол Әлшер екеуімен ойнаймын, достар. Егер кіргілеріңіз келсе, кіре беріңіздер. Мен бірге ойнаймын. Бірге ойнауға қарсы емеспін. Мияқтан неге? Достар, міне мотоциклға мінеміз, достар. Мотоцикл ма, не? Суда жүретін машина. Ойбай, үйге кіріп кетейік. Қане бар. Достар, мен өзім дамит етіп алайын. Не. Достар, мен біз кетіп бара жатық. Адам жоқ қой. 30 адам бар, достар. 30 адам бар. 29 адам бар. 30 адам бар. Достар, мен шамам сумкамда қарасаңыз, достар. Бәрі страшный. Бір айтқанда страшный кейін болған. Бұл керемет заттар ғой ма? Тағы да бір таныс жігіттер бар. 3 таныс па, сондай бар. Достар, солармен бірге ойнайым. Ойбай, біреу атып жатыр, достар, ойбай. Өлем қазір.
ойбай. Аптечкамды қолданып алайын. Анау мені өртеп тастайды достар. Стенаны қолданбасам. Көрмей тұрып шығар адамды. Достар, жаңа ғана ана сумканың көзі өліп қалдым достар. Маған өлтіріп тастады. Достар, Free Fire ойнайтындар жаттап алыңдар атын. Осымен ойнаңдар. Жекпе-жек бірге бір. Кім жеңеді? Кім сол комментарияға жазып лайк басып. Free Fire ойнайтындарын подписайық. Ал Free Fire'да Брок что ойнайтындарын лайк басыңдар. Подписчикте етіңіздер бірге. Комментария жазыңдар. Ойнайық. Достар, міне жаттап алыңыздар. Енді шығайық. Dostlar, tağda renkli görüyoruz. Dostlar, mene Free Fire'ga oraldık. Екінші не ғой? Екінші рет ойнап жатырық осымен. Біз де ойнап жатырық. Достар, неге мынандай қиып ойнап жатқанды айтайын ба достар? Өйткені ұзақ болып кетеді да. Сіздердің көруге уақыттарыңыз жоқ қой. Сондықтан кішігірім қысқартып қойған ба. Достар, мені жақында Instagram ашам. Соған соны көрсететін болам. Достар, соған тіркелесіздер обязательно. Ойбай, қаш. Ойбай. Қаның өлтірет асыз бізді. Ойбай, қаш. Ойбай, қаш. Қаш. Аттаматын жоқ болу қиын екен достар. Әркімнен бір қашып жүрмесін. Достар, осындай заттар алып алдым мына үйде. Жақсы. Онандай машинаға отырып алайық. Ойбай. Достар, мен қасымда інім бар. Болса Free Fire ойнағысы келді. Мына үйге тоқтайықшы, осы жақта бір заттар бар. Негізі бұндай үйлерде оншалық заттар жоқ. Бұлар қыттай ғой. Жоқ. Atladır. Dostlar, ananı atayın. Dostlar. Mesela. Oyvay bunu biz dostlar atmadır. Kım var yaptı bizi? Hadi bir adam koptu. Tağda өліп қалдым ба достар? Natürіммен жиналмай тұр ғой достар. Енді не істейміз, шығып кетейік. Жаңағы мен өлтіріп кеткен адам достар тауып алып сазайын беріңіздер достар. Иә? Достар, жаңа айтқанымдай, мен арнама тіркеліп лайк басып комментария жазыңыздар достар. Обязательно жазыңыздар. Міне мынау менің аккаунтым. Жаңа көрсеткендей. Осындай стильдерім бар міне. Сондықтан да достар, мен арнама не істеп
тіркеліп лайк басып коммент жазып кетіңіздер достар. Келесі видеода басқа адамдармен ойнаймын. Оған дейін не істеймін достар? Давай сау болыңыздар, сау саламат болыңыздар. Сіздермен болған мен Айдос Ерубаев.